Осы қадір түннің бір мағынасы Ләйләтул Қадр дегенде, Қадр сүресі, құрметті бауырлар, бірінші мағынасы бұл қадірлі түн деген мағынаны білдіреді. Екіншісі тағдыр түні деген мағынаны білдіреді. Тағдыр түні дегенде осы түнде Алла Тағала келесі қадір түніне дейін мынандай нәрсені жасап отыр. Бізді қызықтыру үшін, түзелуімізге көмектесу үшін да. Келесі қадір түніне дейін тағдырыңды жазам дейді. Осылай бастап отыр. Олай болса, қадір түнінде көреміз, қандай тағдыр саған керек болып тұр жүрегіңде. Қараңыз. Дұғаңнан көреміз. Өйткені ана жақта фиха юфраху кулля амрин хаким дейді Духан сүресінде. Бұл түнде Раббыңның даналығымен шешілген қаншалаған істер шешіледі дейді қазір. Әркімнің тағдырына жоспар жасалады Алла Тағаланың. Ол үшін әркімнің жүрегіне қаралады, сыртымызға қаралмайды. Жүрегіңде не сұрап жатсың осы түнде да? Әміран мен ғиндина. Менің құзырымнан әмірмен келеді дейді періште. Әркімді қарайды. Берік не істеп отыр екен? Беріктің жүрегі қалай екен? Тұрсынның жүрегі қалай болып отыр екен? Кімнің Сабыржанның жүрегі қандай екен? Әрбір жүрекке қаралады. Неге бұл нәрсені айтылып жатыр? Өйткені айтады: "Ва иннаху самиун алим". Өйткені сол қадір түнде әркім аузынан бір дұға шығарып жатқан кезде, жүрегінде уайым бар ма жоқ па соны жасап жатқан кезде, Аллах Тағала бәрін естіп тұр, бәрін біліп тұрмын дейді. Сол Алла Тағаланың сіздің жүрегіңіздегі нәрсені біліп, аузыңыздан шығып жатқан дұғаңызды есту арқылы келесі тағдыр түнге дейін тағдыр жазылады. Сіз сұраған тағдыр екен ол. Сіз оны білмедіңіз де. Сондықтан не сұрайсыз бұл тағдырда? Қандай сізге тағдыр керек? Мысалы, Рамазан айының өзінің берекесінің бір ерекшелігі, Рамазан айы сондай бір ай, сәресі деген нәрсе болғаннан кейін таң намазы ешқашан қаза болмайтын ай бұл. Ертең шыққаннан кейін бір Алла біледі, жалқаулық қалай келеді. Сондықтан сіз сұраған кезде сіздің дұғаңызда, қараңыз, біреу мысалы дүниені сұрап отыруы мүмкін, бірақ сіздің жүрегі: Раббым, таң намазым қаза болмайтын тағдыр берші маған. Қараңыз, уайымыңыз қандай да? Кім не сұрап жатыр? Қараңыз, жүрек не істеп жатыр да? Раббым, осы жылы адама үф демейтін тағдыр берші маған. Раббым, егер менен біреу осы жыл бойы қарыз сұрап келсе, мә, ала ғой дейтін жүрек берші маған. Раббым, мен ана бала шағама жақсы тәрбие беретін берші, мен көңіл бөлмеппін де оларға. Раббым, туысқандық байланымды реттеп алатын тағдыр берші маған. Раббым, түнгі намаздарымда тахаджуд оқитын тағдыр берші маған. Уайымыңыз. Осы үшін келген қадір түні да. Осы үшін келген қадір түні бұл. Әркім, егер уайымыңыз жүрегіңізде күшті, Алла Тағала естіп тұр, көріп тұр. Сол уайыммен байланысты жазылады тағдыр, құрметті бауырлар. Сол уайымды біз көрсете алу керекпіз осы түнде Аллаға. Не біз уайымдап жүрген нәрсе да?